Жертөледен келген хат. Қызымды құтқарыңыздар. Әшет қалаға кірді, әлі жоқ, әлі жоқ. Бұл жоқ десек, бірінші этаж ғой. Есікті мынандай ашқанда ақыр қашты бір көрді, мұғалім де қуды, жүгірді бәрі. Ешқандай ешкім қуып жете алмады. Әкесі қол жұмсайтын беді қызға? Шеттен кезде бәрібір оған қыз, ұл, әйел. Қашып кетуіңізге не себеп болды? Неге мектептен қаштыңыз? Мен үйден қашайын десем, інім мен ағамды прям артымнан қалмайтындай қойған әкем. Әкеңізге сипаттама беріңізші. Әкем қатал адам. Қаталдық деген бар, және қатыгездік деген бар. Қайсысына жақын? Қатыгез. Қолына не тиеді, сонымен ұрады. Дубинка, таяқ, ағаш, ремень. Бір-ақ рет тұрып қоя ма, әлде сабай бере ма? Сабай береді. Сіздің үйге қонаққа барғанбыз. Неге шындықтың барлығын сол кезде айтпадыңыз? Мен ол кезде айтамадым, өйткені мен қорықтым әкемнен. Сіздерге қарсы шықпасам, сіздер кеткеннен кейін мені папа қысады. Құлдықтан бостандыққа шықтым, алайда қызым ізім ғайым жоғалды. Естеріңізде болса, көреміз редакциясы алматылық Гүлмира Ахмет қызын жертөледен алып шығып, күйеуінің құлдығынан азат еткен болатын. Тағдырдың теперішін көрген үш баланың анасы жаңа өмір бастасын деп ауруханаға жатқызған едік. Алайда Гүлмираның басынан бақытын тайдырған жалғыз қызының жағдайы. Толығырақ арнайы бейнематериалда. Мені күйеуім подвалға қамап отыр. Көмектесіңіздерші. Журналистеріңіз камерамен келіп тексерсінші. Тезірек келіңіздерші, мен қорқамын. Тез жіберіңізші. Сіздер келгенде мені жертөлеге тігуі мүмкін, немесе басқа да пәтерлерге. Аз уақыт бұрын жертөлеге қамалып, күйеуінің құлдығына тап болған Гүлмира Ахмет қызы көреміз редакциясынан көмек сұрап, жағдайын тек СМС хатпен жолдаған келіншектің жағдайы расында мүшкіл еді. Сондықтан түсірілім тобы Гүлмираның мекен жайына аттанып, іздеу жұмыстарын бастады. Сен бізге басқаша айттың ғой, мама үйде, бас ауырып жатыр, шыға алмайды, папам сыртта жүр дедің. Мама үйде емес, мен ешкімге үйде айтпаймын. Жас өспірімнің сөзіне сенбеген түсірілім тобы ат басын келесі күні Папанина көшесіне тағы бұрды. Бұл жолы жертөлеге қамалған әйелдің күйеуімен кезігудің сәті түсті. Еліңіз қайда болды? Жексен үйі болған, жексен үйі. Қашан келді? Жексен түнде келді. Сол күн түнде келді ма? Қайдан келді? Балам, сіз саған келді. Өзі келді ма? Өз балам екеуі келді. Жаққа кетті. А біз келгенде сіз неге бізді үйіңізге кіргізбедіңіз? Біз кіргіздер ғой. Күз кіріп шықтым, бақа кіріп шықтым. Әйел кіргізбедіңіздер ғой. Қай күн екі шықты, екі кіріп шықты, екі кіріп шықты. Ал сәлден соң үйдің түпкі бөлмесінен үсті басы көгала қойдай көгеріп, аяқ қолы дірілдеген әйел шықты. Анықталғандай, бұл көремізден жан ұшыра көмек сұраған Гүлмираның нақ өзі екен. Қайда барсам да тауып алады. Астанаға кеттім, Астанаға келеді. Бұл ұрғанды сөйтіп. Қанша күн жаттыңыз подвалда, тәте? Кеше қай күн келгенде подвалға тап қойды. Біз келген кезде подвалда болдыңыз? Подвалда болдым, иә. Қасыңызда кім? Ана астында тұр ғой. Қасыңызда кім болды? Қасымда кішкентай Қытай балаға пышақ ұстатып қойды. Ана Қытай бала. Олардың әдеті бітті, мен үйден шығармайды. Ананың қасында жатамын. Кімнің қасында? Жаңағы күйеуімнің қасында. Жаңасын шегіп сол. Болды, одан басқа тірлік жоқ бізде. Көреміз түсірілім тобы төрт қабырғада тынысы тарылған келіншекті бостандыққа шығарды. Оны арнайы орталыққа жатқызып, емдетуге бекінді. Алайда редакциямызға хабарласқан Гүлмира жақын күндері тағы бір уайыммен бөлісті. Әкесі екеміздің үйде болатқан неге оғыз төзбейді? Өзі басымен жаңағы сол... Мен шаршадым сендердің осындай өмірден, ұрыс-керістерінен көргім келмейді деп сол көбінесе сөйтіп екеуміздің жаңағы ұрысқанымыз бар үйдегі сол. Енді мен қасымда жоқпын, сол өзім бір түрлі бір жаңағы сондай бір сезінем, что ол қашып кететін сияқты. Гүлмираның 14 жасар қызы қайда? Утеуовтар шаңырағында тағы қандай сорақылық орын алды? Бүгін көреміз.
Таяуда ғана күйеуінің озбырлығынан құтылған келіншек көремізге қайта хабарласты. Айтуынша 14 жасар қызы ұшты-күйлі жоғалып кеткен. Сонымен Гүлмираның қызы қайда, анасының күдігі қандай? Толығырақ білу үшін студияға жер төледен бостандыққа шыққан әйел Гүлмира Ахмет қызын шақырамын. Гүлмира ханым, қайырлы кеш. Сәлеметсіз. Амансыз ба, келіңіз, жайғасыңыз. Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы. Денсаулығыңыз дұрыс па? Ем-дом қабылдадыңыз ғой. Нәтиже болды ма? Бағдарлама эфирге шыққаннан кейін күйеуіңізден, Ерболат мырзадан хат хабар келді ме? Жоқ. Хабарласқан жоқ па? Туған туысқандары ше Ерболат мырзаның? Жоқ, хабарласпады. Хабарласпады. Сізді іздемеді ме? Жоқ. Ұшты-күйлі жоқ. Я туысқандарынан хабар, я өзінен хабар. Жоқ, мен естімедім, маған хабарға салмады. Менде телефон ештеңе жоқ қой. Орталықта телефон мүлдем тыйым салынады. Ол жерде мүлдем сыртқы ортамен байланыспайды. Өйткені ол сыртқы ортаның проблемасымен келгеннен кейін ол нәрсенің барлығынан оқшаулайды. Сондықтан бұл кісіде ол телефон байланыс болмайды. Демек хабарласуы да бек мүмкін, біз білмейміз ол жайлы. Жақсы. Балаларыңыздан хабар бар ма? Жоқ, сол мектепке звондағанда кедені суббота сайын звондап тұрмын, сол суббота күндері звондағанда сол дұрыс жауап бермейді. Енді кім жауап бермейді дұрыс? Сол мектеп болғанда мектеп жаңа завучына хабарластым бір рет. Сол өзім тәрбиесінің орынбасары ма? Иә, тәрбиесінің орынбасары. Сол кісі енді қызыма беріңізші, мен сөйлесейін. Мен уже қанша болды сөйлесе алмадым дегенде, қазір мен апарып беремін деді, бірақ хабарластырмады қызыммен. 162-ші мектеп, 162-ші мектеп, иә. Сонымен сіз 162-ші мектептің тәрбиесі бөлімінің орынбасарына хабарласқаннан кейін мардымды жауап ала алмадыңыз ба? Мардымды жауап ала алмадым, содан кейін сол өзі нете бастадым, сол переживать ете бастадым, ойлай бастадым. Ал бұл енді қызыңыз жайлы, ұлдар ше? Ұлдарды естідім сабаққа барып жүр деп. Естіп енді жаңағы сол жердегі нелерге айтып отты, ұлдар барып жүр сабаққа, содан тағы келді, қыз ауырып жатыр деп. Оны кімнен естідіңіз? Оны енді жаңағы сол жерде кісілер, журналистер арқылы. Біз арқылы білдіңіз оны, иә? Сонымен қазір енді қызыңыздың қайда екенін білмейсіз. Бізге Гүлмира ханым хабарласқаннан кейін қызымды іздеймін деп дабыл қақты. Дереу біз мектеп ұжымына хабарластық. Яғни нақтырақ айтсақ, директормен байланыс орнатқан болатынбыз. Экранға зер салайықшы. Міндетті түрде сабаққа кірді, екінші сабаққа отырды, химия кабинетіне отырды, жанындағы ана кісіні сөйлестірген, Кәусарға айтқан, мен кетемін деп. Болды сол. Біз енді кешіріңіз, әжетхананың артынан баламен кіруге құқымыз жоқ қой. Әжетханаға кірді, әлі жоқ, әлі жоқ. Бұна жоқ десек, бірінші этаж ғой. Есікті мынандай ашқанда ақырып қашып үлгерді, мұғалім де қуды, жүгірді бәрі. Ешқандай ешкім қуып жете алмады. Гүлмира ханым, сіз хабарласқан күні біздің тілшілер 162-ші мектепке ат басын бұрады. Анықталғандай сіздің қызыңыз 14 жасар әжетхана терезесінен секіріп қашып шыққан екен. Енді қызыңыз қайда қашуы мүмкін? Өзіңіздің күмәніңіз? Және бұл бұрын соңды осындай факт тіркеліп пе еді, мектептен қашып кетіп үйге келмей басқа жерде түнеп дегендей? Иә, бұрын соңды сол ең бірінші болды. Бір екі рет қызым сол баста жаңағы екеуін шаршадым, мен сендермен тұрғым келмейді деп өзі не. Екеуін деген ата анамнан шаршадым деген ғой. Ата анамнан шаршадым деп. Үйдегі балықтан шаршаған ба? Иә, ұрыс-керістен мен шаршадым деп. Толық жасы нешеде қызыңыздың? 14. 14-те. Сол кезде бірінші рет тіркелген кезде қашып кетіп қайда барады екен? Қашып кетіп сол жаңағы подружка дейді, бұл подружка тауып алады сол жерде, сол момент соның үйінде болып, сосын жаңағы жұмыс болса тез арада сол жерде жұмысқа кіріп кетеді. Сөйтіп қандай жұмыс істейді 14-тегі қыз? Енді сол кезде даяшы болып уже кіріп алған, біреуді көмекші болып сол жерден жаңағы ол кезде сол өзіне беріп тауып алып келді. Жақсы, қазір енді сіз қызыңыз қашып кеткен уақытта сіз емдеу орталығында болдыңыз. Демек әкесінен қашып отыр ма, кімнен қашып отыр қыз? Әкесі қол жұмсайтын ба еді қызға? Әкесі қол жұмсап келатыр ғой осы уақытқа дейін, сол бәрін көріп келатыр. Ол қызға психологиясы сол тиіседі.
Sen ananın kasında jürsün, ananın kimen jürüydü, son bağım bilesin, son ayt dep. Gülmira ханым, есіңізде болса, тілшіміз сізді құтқару үшін үйіңізге барған. Сол кезде қызыңыз керісінше сіздің емес, әкесінің сөзін сөйлеген. Осы бір жағдайды еске түсіріп алайықшы. Гүлмира ханым, дәл осы кезде сіз қайда едіңіз? Мен сол жерде болдым ғой бүгін. Қасыңызда кішкентай ұлыңыз пышақ тақап тұрды ма? Иә. Демек, үш ұл да әкесінің жағында болды ғой. Әкесінің жағында болғанда бұлар айтып отырған ғой, екі рөлде ойнайды. Мен мысалы әкесінің қасында басқа болып өз жерін көрсетеді, әкесі жоқ болса олар басқа қадамды. Ол кезде сізді қорғап, сіздің сөзіңізді тыңдайды. Сөйтеді. Нақты айтыңызшы, әкесі екі ұл мен бір қызға қандай да бір қысым көрсете ме? Қандай да қысым болғанда ол шеккен кезде бәрібір оған қыз, ұл, әйел бәрін ұрғысы келсе ұрады. Үйде сол. 14 жасар қыз қайда? Бастысы аман ба? Іздеу жұмыстарын шағын жарнамадан соң жалғастырамыз. Жертөледен бостандыққа шыққан Гүлмира Ахмет қызы 14 жастағы қызын іздейді. Көреміз редакциясы жан түршіктірер хаттар жолдап, күйеуінен зәбір көрген Гүлмираны құлдықтан азат етті. Алайда келіншектің үйде қалған 3 баласының жағдайы беймәлім еді. Олардың кімде қалатынын тек сот анықтайды. Бірақ балаларымен 24-7 байланыста отырған ана қызымен хат хабар алмасуды үзген. Анықтағанымыздай 14 жасар қыз мектеп терезесінен қашып шығып зым-зия жоғалған. Қаршадай қыз қазір қайда? Есірткіге уланған әке мен тағдырдан теперіш көрген ананың діттегені не? Көреміз. Гүлмира ханым, енді орынды сұрақ қояйыншы. Сіз орталықта болдыңыз. Әкесі екі ұлымен үйде, қыз жоқ. Қыз қайда кетуі мүмкін? Жасы 14-те не бәрі? Енді біз соңғы неде Астанада болдық қой, ол қазір не болса сол Астанаға баруы мүмкін. Жақсы, біздің де бағыт Астана қаласы болған. Және тілшілеріміз Гүлмира ханымды алып, дереу Астанаға жол жүрді. Экранға зер салыңыздар. 10 айда Астанада болдық, оның бұл жақта оның кенелер қалмады. Достары деп ойлаймын, мен сол Астанаға кету мүмкін. Астанада қалғым келеді деп айтушы ма? Иә, Астанада оғыздың басында ұнаған жоқ, одан кейін уже мама бұл жақ жақсы екен деп сөйтіп кетіп жүрді. Гүлмираның 14 жасар қызының не себепті мектеп терезесінен қашып кеткенін, қайда екенін ешкім білмейді. Тіпті туған әкесі де. Белгілісі сол, қаршадай қыз ешқандай қаражат пен құжатсыз бас ауған жаққа қашып кеткен. Гүлмираның айтуынша, бойжеткеннің мұндай іске баруына жалғыз себепкер туған әкесі. Әкесінен қорқады, ол кісінің өзінің бір жаңағы қойылмайтын жаңа сұрақтары бар, ол қызға жаңағы түсініксіз сұрақтар қоя береді, оны ол қыз көтере алмайды. Сондықтан оны мен былай білемін ғой, енді күйеуімді қанша жыл болды, қызға қысым көрсетеді. Үйінен қашып жақындарын уайымға салған қаршадай қызды көреміз түсірілім тобы елордадан іздеуге бекінді. Мегаполис кезген тілшілер алтын жанды кәмелет жасына толмағандарды бейімдеу орталығынан тапты. Кәмелетке толмаған 15 жасар Өтеуова алтын жан Астана қаласына келгеннен кейін осы 22 сәуір күні ювеналды полиция қызметкерлері тарапынан ұсталып, қазіргі уақытта бүкіл тексерілуден өткізілді, денсаулығы қалыпты, ешқандай зәбір көрмеген. Қазіргі уақытта кәмелетке толмағандардың бейімдеу орталығына орналастырылды. Бір-екі күнде Алматы қаласына қайтаратын боламыз.
Сонымен абырой болғанда Астанаға барып, тілшіміз Гүлмира Ахмет қызымен ана мен қызды қауыштырды. Аман есен Алматыға келді. Және біз Алтынжанға ең басты сұрақты қойдық. Не үшін қаштың, не түрткі болды? Анасының рұқсатымен сюжетін көрсетсек. Астанаға анама келдім. Анаң Астанада деп ойладың ба? Иә, Астанада деп ойладым. Анамды қатты сағындым ол біріншіден. Екіншіден әкемнің маған айтатын сөздері, жағымсыз сөздері мүлдем. Қандай сөзге алмайтын? Анамды деп айтады. Ол маған ұнамайды. Өйткені мен анам ондай емес екен, мен жақсы білемін өзім. Интернеттегі басқа қыздарды, арық, беттері басқа, шаштары ұзын қыздарды анам деп ойлайды. Бірақ ол менің анам емес. Ол ойдан, солай ойдан құрастырып алған папа өзі. Бірақ соны саған көрсетеді, ол сенің анаң өзін тәнін сатады деп айтады. Иә, тәнін сатады, жұмыс істейді міне деп маған солай көрсеткеннен кейін мен уже менің психикамды бұзады деп маған ешқандай нелер жақпағаннан кейін мен кетіп қалдым. Отбасыммен бірге дұрыс қарым қатынас жоқ бізде. Бізде тек андай қалай айтсам болады, ұрыс, соғыс, төбелес, сондай жағдайлар ғана. Кішкентай кезімнен бері сондай көріп келатқаннан кейін мен тұрғым келмейді десем де болады. Тек анаммен ғана тұрғым келеді. Әкеммен, бауырларыммен уже бердім. Мүмкіндік бердім қайтын, жақсы болып кетуге қайтын, барлығы жақсы болады деген сеніп мүмкіндік бердім, бірақ ештеңе көрген жоқпын. Гүлмира ханым, қызыңызбен енді аман есен қауыштыңыз ғой. Қазіргі жағдайы қалай? Жақсы, шүкір. Не деп жатыр? Өзінің жаңағы сол жерде қателескенін айтып жатыр. Сол кезде мама қателесіппін, кешірші мені. Қай жерде қателесіпті? Жаңа неден алып шыққан кезде қызым да өз жері бірге сөйлескен ғой. Жаңағы кетердің алдында папасымен бұлар кездескен ғой. Мен алып шығардың алдында. Астанадан ба? Астанадан алып шығатын кезде, иә. Сол үлкен балам екеуі ақылдасып, үлкен балам қызға айтқан, қыз сосын далаға өздері шығып, бірінші кездескен ғой бұлар. Сол кезде өсіп-өсіп бәрін айтамыз, осылай-осылай айтамыз, маманы сөйтіп алып шығамыз деп өздері ақылдасқан. Сол кезде мен қызыма бірінші қызға айттым ғой, енді жарайды жүрсін, енді әкесі не істеп отыр, саған сен неге олай істедің дегенде мама маған осылай айтты. Мен соған сеніп қалдым, бірақ үйге келгенде уже көзім жетті оны қайтадан қоймайтынына деп. Қызыңыз Астанаға қалай барыпты? Алматыдан Астанаға автобуспен барыпты. Ақшаны қайдан? Қаражаты болды ма? Қолындағы телефонын сатыпты. Қызының Астанада екенінен әкесі хабардар болып па осы уақыт аралығында? Енді алматылық нелер сол жаққа барған екен, осылар айтты деп ойлаймын. Біз енді ана мен қызды қауыштырғаннан кейін бұл отбасының мәселесін түбегейлі шешу үшін бағдарлама арнауға бекіндік. Және бағдарламаға дейін неше түрлі факторлар орын алды. Экранға зер салайықшы, бір сюжет бар. Мына осындай бар ма? Ой, арасында. Жаңа не ол телефон сөйтіп қалады ма? Телефон болса да басқа бірде менің етіп жерін жеткізді ма? Иә, неғып жетіп кетеді ғой, ұстаймайды деп. Астана мен Алматының арасын жалғап қауышқан қыз бен оның анасы көз жастарына ерік берді. Алайда аз уақыттан соң 14 жасар Алтынжан туған анасы танымайтындай өзгеріп кетті. Мына осындай бар ма? Ой, арасында. Жаңа не ол телефон сөйтіп қалды ма? Телефон болса да басқа бірде менің етіп жерін жеткізді ма? Иә, неғып жетіп кетеді ғой, ұстаймайды деп. Сен папаңа келген не шейіп көрген жоқсың ба қызым? Ондай не болған жоқсың? Басқа может біреу тиіскен шығар, айтшы. Басың ұрып тұр ма? Сатылымға қойған ұялы телефонын іздеп жылаған Алтынжанды сабырға шақыру үшін арнайы психологтардың көмегіне жүгіндік. Өз өзіне келген қыз сәлден соң тұла бойын кернеген қорқынышымен бөлісті. Менде қорқыныш болды, қазір осы жерде мамамның артынан аңдып келіп бізді ұстап ала ма екен деп. Енді папаның күші барлығына жеткеннен кейін қорқасың ғой, кішкене сыймай қалады адамдар. Осыдан қорқыныш болды, үйге дейін жаяу барып жаңағыдай не болып ұсталып қаламыз ба қазір деген. Есірткінің жетегінде кетіп есінен айырылған әкенің тәрбиесін көрген Алтынжанға қазір үлкен көмек керек. Дегенмен мамандардың айтуынша жас қыз жаңа өмір бастап кетуге, өткенін ұмытуға қауқарлы.
есть надежда на то, что вам психологически все изменится. Есть такая надежда. То есть вы почувствовали, что реально можно получить облегчение, да? Избавиться от вот этих негативных переживаний. И надежда на позитивные изменения есть. Мы работаем по нашей авторской технологии экспресс-психотерапевтический подход «Генезис» для решения всех видов психологических проблем, которые мы с Курмантаем Шурабековым запатентовали в 2019 году. А по поводу помощи, оказания, самое главное сейчас необходимо порвать вот эту порочную связь агрессор-жертва. 14 жасар қыздың мінез құлқына көз жеткізгеннен кейін дереу біз арнайы мамандарға апарған болатынбыз. 2 апта көлемінде мамандар жұмыс істеді, әлі де жұмыс істейді. Жұмыс барысының нәтижесін білу үшін студияға психолог Жанар ханымды шақырамыз. Жанар ханым, қош келдіңіз. Қайғасыңыз. Саламатсыз ба? Жұмыс қалай өтіп жатыр? На сегодняшний день я могу сказать, что очень хорошее состояние после работы с ней. Она стабилизировалась, она стала более спокойной, выдержанной. И хорошее ресурсное состояние уже есть. Жанар ханым, мына сұраққа жауап беріңізші. Алғаш кәмелетке толмаған қыз сізге келген кезде қандай күйде еді? Но я могу сказать, что это было состояние полной деморализации, когда были сломлены все морально-нравственные аспекты. У ребенка присутствовал потрясающий страх, тревога, то есть длительное насилие. И когда она была свидетелем насилия, привело к тому, что она была нарушена безопасность, и она не доверяла уже никому. Видно было ее опасение. Да. Анасына да, бауырларына ешкімге сенбей ме? Да, было такое состояние. Я не знаю, как она относится к отцу, но в отношении матери, что мы видели, у нее была большая обида за то, что она не смогла защитить ее, когда происходило это насилие. Кого? Всех детей. Сіз енді Алтынжанмен етене жақын жұмыс істедіңіз ғой. Әкесі жағынан қандай қысым көрсетіліпті? Нақты айтты ма сізге? Да. Я в курсе всех событий. Я из сведений, которые она мне дала, с 8 лет она подвергается побоям. Она свидетель насилия, вся семья подвергается побоям. И там такие детали были рассказаны, что даже мне было не по себе, взрослому человеку. Когда он избивал мать железом, она была свидетелем, когда он наносил 17 ножевых ранений, битой избивал братьев и ее наказывал прилюдно за маленькие ну такие оплошности, которые она совершила. Бағдарламаға дейін Алтынжаннан біз әкесі туралы сұрадық. Қыз балаға әке жақын дейміз ғой. Десе де Алтынжан әкесі туралы бізге керісінше пікір айтқан болатын. Экранға зер сылайықшы. Үйдегі жағдай не болғанын сұрады, бірақ біз ешқайсына ештеңке шығарған жоқпыз, ештеңке айтқан жоқпыз, қалай болғанын айтқан жоқпыз. Тек әкемізді жақтап оттық, өйткені әкемізді жақтай алмасақ, бізге қол көтеруі де мүмкін. Сол үшін мен қорыққанымнан әкем жақ болдым десем де болады. Әкең қатты қорқасың ба? Иә, қатты қорқамын. Саған қол көтерді ме, қашан көтерді? 5 жасымнан бастап қол көтеріп келеді. Ұрады ма сонда? Иә, ұрады. Тубинкамен де ұрады. Қолына не тиеді, сол затпен ұрады. Басынан ұрғаны рас па? Иә, басымнан ұрғаны рас, пышақ қадағаны да рас. Пышақ қадады? Иә. Қай жағында? Бүйтіп басыма қарай тығам деді, бірақ тыққан жоқ, олай қатты артық кеткен жоқ, бірақ көрсетті. Дубинкамен ұрады, темірмен ұрады, ағашпен ұрады. Қолына не тиеді, сол затпен ұра салады. Әкесінің қорлығына шыдамай Астанаға қашқан қыз бен шағын жарнамадан соң жолығамыз. Көреміз, қосулы болсын. Әке
әкемнен қорқамын. Жер төледен бостандыққа шыққан Гүлмира Ахмет қызының өзі емес, енді туған қызы көмекке мұқтаж. 14 жасар Алтынжан әкесінен көрген қорлыққа шыдамай, Алматыдан Астанаға қашып кеткен. Есірткіге тәуелді әкенің шындығы қандай? Мектеп оқушысы туғандарынан неге безінді? Бүгін Өтеуовтер шаңырағындағы зорлық-зомбылықты Алтынжанның өз аузынан білеміз. Осы бағдарламаны әзірлеу барысында біздің алдымыздан сан қиындықтар шықты. Ол құзырлы органдарға қатысты. Сондықтан біз осы бағдарламаны екінші шығарылымды арнап отырмыз. Өйткені қылмысты дәлелдеу керек, дәлелдей алсақ темір торға жіберуіміз керек. Сол үшін біз студияға күні кеше ғана қашып, Астанадан аман есен табылған қызды да шақырдық. Әлбетте анасының рұқсатымен студияға шақырайық. Әкесіне қатысты деректерді барлығын айтсын және ол бір деректер заңгерлерге сіздерге дәлел дәйек болсын. Келістік қой. Ендеше студияға Алтынжан Ерболат қызын шақырамыз. Алтынжан, сәлем. Саламатсыздар ма? Қалың қалай? Жақсы. Анам қасыма отыр деп жатыр. Ондарға отырасың ба? Иә, хорошо. Я келіңіз. Жағдайың қалай? Жақсы, аман есен. Астанаға барып қайттың? Иә. Астана қалай екен? Жақсы. Суық шығар, иә? Иә. Ананың қасы қашанда жылы ғой? Иә. Ал әкенің қасы қалай болды? Әкемнің қасында айта алмаймын, суық десем де болады. Астана сияқты, иә? Иә. Жасың 14-те. Мхм. Сабағың қалай? Жақсы. Қай сыныптың оқушысың? 8-ші. 8-ші сынып? Иә. Бір жылдан кейін 9 бітіресің. Иә. Одан кейін арнаулы бір колледжге түсетін шығарсың. Иә. Қандай мамандық таңдап отырсың? Бизнес орталығына түсем деп ойлаймын. Иә, жаңа психолог та айтты, кәсіпке жақын деді. Сізге қояр сұрақтарымыз бар. Ол сұраққа жауап беруіңізге де болады, жауап бермесеңіз де болады. Біздің көңіл баяғыда ренжімейміз. Бірақ жауап берсеңіз, бізге сіз көмектесесіз. Хорошо. Әкеңізге сипаттама беріңізші. Әкем қатал адам, бірақ қалай айтсам болады? Қараңыз, қаталдық деген бар және қатыгездік деген бар. Қайсысына жақын? Қатыгездікке. Нақты осы 14 жасқа дейін сізді ұрып соққан кездер болды ма? Иә, 5 жасымнан бастап ұрып келеді, еш жиғалы бері. Қаншалықты салмақта ұрады? Қолына не тиеді, сонымен ұрады. Дубинка, таяқ, ағаш, ремень. Бір-ақ рет ұрып қоя ма, әлде сабай бере ма? Сабай береді. Ол қашан тоқтайды сонда? Білмеймін енді. Жыламаған кезіңізде тоқтай ма, әлде жылаған сайын одан сайын ұра бере ма? Аузыңды жап деп ұрады, жылаған сайын ұрады. Жақсы, қазір көріп отырған көрермендер түсінбей қалмасын, біз туған қызын әкесіне қарсы қойып жатқан жоқпыз. Біз фактты, дәлелді білу үшін сұрап жатырмыз. Менде бір сұрақ. Жалпы сізді әкеңіз ұруына немен байланыстырасыз? Жалпы. Наркотикпен деп ойлаймын. Оның наркотик қабылдағаны, яғни передоз кезінде, яғни параноид кезінде ұра ма, әлде сізбен бір конфликт болған жағдайда ұра ма? Параноид кезінде ұрады деп ойлаймын, өйткені көз алдында бірдеңелер елестеп. Иә. Демек есірткі қолданбаса, әкеңіз тәп-тәуір адам ба? Иә. Есірткі қолданып жүргеніне қанша жыл болды? Өткенде анан 2016-тан бері бастады дейді, 2017. Иә, 2016-тан бері бастап келеді. Біздің көзімізше бірінші пайдаланған залда. Ол кезінде біз түсінбедік не екенін. Сосын бірде-бірде уақыт өтіп, мамам айтып қалды. Бір екі жерінде. Біз ол кезінде енді кішкентай болғаннан кейін түсінбедік не екенін. Сосын бізде ағамды ізденіп көрді не екенін. Одан кейін біраз уақыттан кейін ағам алдыра бастады. Сол уақытта мен білдім не екенін. Не болсын? Қалай ағаңыз алдыра бастады? Ағаңыз барып әкесіне есірткі әкеп бере ме? Иә, екеуі барып бірге алады. Үйде есірткіні қолданатын жалғыз адам әкеңіз ғана ма? Иә, әкем ғана. Ағаларыңыз шалыспасқан жоқ қой әлі? Жоқ. Сіздің де барып алып келген кезіңіз болды ма? Жоқ, ондай кез болған жоқ, бірақ мен бір-екі рет бірге барған кезім болды. Бірге бардыңыз. Енді бірге барғанда ол адамдардың қолынан алмайтын белгілі ғой. Сіз сол қолындағы карта бойынша тауып беруге көмектестіңіз ба? Иә. Ол уақытта ағам болмайтын, ағам анаммен бірге кетіп қалады. Кетіп қалған кезінде інім бар кезінде, ініме алғыздырды.
тағы бір бұл нәрсені рас өтірігін анықтап алайық та, өйткені біз бір жақты қаралауға болмайды. Сол үшін екінші сұрақ. Сіз қалай табатын едіңіз? Ол заклад дейді ғой, былай айтқанда, қалай табатын едіңіз? Жоқ, оны мен таппаймын. Маған просто жаңағы цифрларды көрсетеді, и оны жаңа тугисқа енгіземіз. Иә, енгіземіз да. И сосын жаңағы, иә, сурет жаңағы. Суретте не болады? Бір ағаш, ағашта қызыл нәрсе көрінеді. Қызыл. Қызыл мен қай жерде тұрғаны белгіленіп тұрады. Стрелка. Иә, стрелка. Сол стрелка бойынша сіз барып табасыз. Енді папам барады, мен машинада қаламын, өйткені мен далаға. Папаңыздың зрение сонша емес қой, просто ол точканы қалай табады деген, оны інім бар, інім міне мына жерде, міне мына жерде деп інім тауып келеді. Ағам болса, ағам барып тауып келеді. Бұл енді закладчиктердің жұмысы. Жұмысы ғой, иә? Иә. Закладчик ұсталып қалмас үшін белгі қалдырып кетеді. Бұл негізі закладчиктер дегенде қалай? Бұл интернеттен алады бұлар. Телеграмнан. Телеграмнан алады ғой, деймін. Өйткені қолдан алмайды. Ол арзандау алады да, сол үшін әкесінің көзі дұрыс емес деп өткен бағдарламада айтқан үшін баласы жүрді. Сол үшін сұрап жатқан ғой. Егер бұл өтірік айтатын болса, ол нәрселерді білмеу керек еді. Барлығын біліп отыр ғой енді. Біліп отырса, демек бұл істе бұл кісінің де болғаны растайды да. Соның кәмелет жасына толмаған баланы дәл осындай теріс жолға пайдаланған. Бұл да енді сіздердің құлақтарыңызға алтын сырға. Алтынжан, мына сұраққа жауап берші. Есіңде болса, біз сіздің үйге қонаққа барғанбыз. Және өзімізбен өзіміз себепсіз емес, ананың хатының әсерінен бардық. Сол кезде үйде сіз де болдыңыз. Бауырларыңызбен, әкеңізбен. Неге шындықтың барлығын сол кезде айтпадыңыз? Мен ол кезде айтамадым, өйткені мен қорықтым әкемнен. Қалай айтсам болады, сіздер маманы ғана алып кетесіздер, мен қап қаламын ба деп ойладым. Мен қап қаламын ба деп ойладым, өйткені анам алдын ала маған айтты ғой, сен қала ғой үйде деп, мен емделіп сені алып кетемін дегендей қылды. Сосын одан кейін мен сіздерге қарсы шықпасам, сіздер кеткеннен кейін мені папа қысады. Типа, сен неге жай барақат тұрсың, неге бүйтпейсің, неге сүйтпейсің, неге айқайламайсың, неге менің жаныма шықпайсың деген сияқты. Одан соң жаңағы туысқандарымыз бар. Туысқандарымыз бар, олар да сөйтіп айтады. Сол үшін мен неше түрлі жағдайлар болғаннан кейін соны ескеріп, сіздерге қарсы шығуыма тура келді. Демек, бұл жағдай бұдан да бұрын бірнеше рет жасалынған, және іс жабылып қала берген үшін сізде қорқыныш сезім болды. Егер оны жауып тастаса, ертең жазасын аламыз бәріміз деп, сол үшін сондай кейіп таныттыңыз. Психологиялық қысым көрсетті ғой енді сізге. Иә, көрсетті. Анан емдеу орталығында болған кезде сіз мектептен қашып кетіпсіз. Ол қай күні болды? Есімде 20-сы ма, 19-сы ма, сондай күндері. Есімде жоқ. Сәуірдің 19-сы, 20-сы. Қашып кетуіңізге не себеп болды? Неге мектептен қаштыңыз? Өйткені мен үйден қашайын десем, інім мен ағамды прям артымнан қалмайтындай қып қойған әкем. Ал үйде қалайын десем, мен қаламайым, кәдімгідей мені қысады. Папа, мамам кеткеннен кейін маған мені қысып, кәдімгідей жаман-жаман сұрақтар қояды. Сен болдың, сен бәрін көрдің, неге сен маған соны айтпайсың, сен менен соны жасырасың дейді. Нені? Мамаң біреумен болады, соны сен менен жасырасың дейді. Біздің үйде біреумен болады, сен соны менен жасырасың. Баяғы кездері. Және бұл есірткі қолданған кездегі сұрақтар ма? Иә, есірткі қолданған кездегі сұрақтар. Жақсы, енді Алтынжан, өзіңізден сұрайық. 19-сы яки 20-сы күні мектептен қашып, қайда бағыт алдыңыз? Бірінші енді қайқа бағыт алатынды білмедім, бірақ қалтымда телефоным болды. Сосын саяхатқа барып өткіздім телефонымды. И Астанада болғанда менің құрбыларым болатын. Бірінші солардың үйіне барып, анамды табуды шештім. Солардың үйіне барып, ізденіп табайын дедім. Ато далада болып мен ешқашан таба алмаймын ғой. Демек, сіз өзіңіздің анаңызды Астанада деп ойладыңыз. Сосын Астанаға бардыңыз. Одан кейін ары қарай не істедіңіз? Бірінші құрбымның үйіне бардым, құрбыммен сөйлестім, жағдайдың бәрін түсіндірдім. Ол маған көмектесемін деді. Сол уақытта біз далада қыдырып жүргенде мен ұсталып қалдым жаңағы едіген кісілерге. Және ұсталып қалғаныңыз өте дұрыс болды. Отбасына қатыгездік танытқан әкеге қатысты қылмыстық іс қалай жүруде? Тергеушілермен Ерболат Утеевтің ауыз жаласқаны рас па? Шағын жарнамадан соң тарқатамыз.
Әкем үйге жезекшілер шақырып, анама пышақ тақай. Жер төліден бостандыққа шыққан Гүлмира Ахмет қызының соңынан 14 жасар қызы үйінен қашып кетті. 9-шы сынып оқушысы ешбір құжатсыз һәм қаражатсыз Астана қаласына кеткен. Бұған себеп әкемнің озбырлығы дейді ол. Алтынжан әкесіне қатысты қандай құпияның бетін ашпақ? Ерболат Өтеуовке қатысты қылмыстық іс қалай жүруде? Дәл қазір көреміз. Ең сорақысы бағдарламаға дейін Алтынжан тағы да бір құпияның бетін ашты. Қандай жағдай туралы айтқанын экраннан білейікші. Кішкентай кезімізден бері мама жоқта алып келетін үйге. Күніне бір қыздан алып келетін. Біздің комната жақын болғаннан кейін дауыстарда естілетін, былай барлығы естілетін десем де болады. Біз екінші этажда барлық комната жақын и туалет болатын. Сол уақытта кейде қыздар жеңіл жүрісті жаңағы шешінулі үстіне тыржалаңаш туалетке қарай жүріп кететін кездерде болады. Гүлмира ханым, бұл жағдайдан сіз хабардарсыз ба? Ол кезде сіз қайда болатын едіңіз? Ол кездерде енді айтып отырмын, мен көбінесе жаңағындай состояниеде болғанда мен бір несін тауып қашып кетемін. Өзім сол анамның үйіне барам, е болмаса жаңағы хостелдерге барам. Бұлар енді жүр дейін десем мектеп несінен тағы алып кете алмаймын. Жақсы, енді қос заңгерге сұрақ қойғым келеді. Кәмелет жасына толмаған балалардың көзінше үйге жеңіл жүрісті қыздарды алып келіпті мыс қызының айтуынша. Бұл әкелік құқықтан айыруға фактор бола ма? Әрине. Бұл кәмелетке толмағандар жөніндегі мамандандырылған сотта әкелік құқықты айыруға бірден бір негізі ретінде болады. Жақсы. Дәлелмен, дәйекпен сөйлейтін бағдарлама болғаннан кейін тілшілеріміз тер төгіп әлгі үйге жаңағы Ерболат деген мырзаға жеңіл жүрістік қызметпен барған қызды тапты. Және содан сұхбат алды. Ол мәселенің ақ қарасын анықтауға куәгер болуға келісімді беремін деп сұхбат берді. Экранға зер салыңыздар. Сайтпен сені 6:30-да шақыртып алды. Сайтпен шақырды, аха. Үйіне. Иә. Қай көшеге? Папанина. Улицасын білемін, дом номерін білмеймін. Сөйтіп бір уақытта сол ұлы шығады. Папа шақырып жатыр, енді ұйқылы ояу қорыққан естімен шығады. Сөйтіп кіремін ішке. Сосын ол маған жаңағы айтқан сенама келістім дейді. Сосын мен айттым, ұлың бармай үйде деген сияқты. Бір уақытта ол әпкемнің бір бәлесі дей ма, ұлы дей ма, сондай бір әңгіме айтты негізі. Папа деп айтты ғой десем, жоқ, қатын деген үш балам, екі бір қызым, екі ұлым бар деді. Тартып алып кетті деді. Байлық десем, байлық бар, бәрі бар, білмеймін, жетпейтін деп сөйтіп сөйледі маған. Содан кейін мен қалдым, почти отырдық. Бір уақытта ол мені жібермеді. Уже қалды, қалған кезде жұмысын жасады ма? Жұмысын жасады, не істеді? Бірақ мен анау скорость анау құлағыңа бүйтемін, мына жағына сөйтемін деп анау түсініші. Құлағыңа түсініп жіберемін деді ма? Иә, мен рұқсат еткен жоқпын. Бірақ өз бір ұнатты ма білмеймін, бір жата берді сол жатқан жерінде. Сөйтіп отырғанда таң атып кетті енді. Бір уақытта ол киінеді деп жоқ тамақ ішеміз дейді. Төменге түссем, төменге түссем ол жүр екен. Бір уақытта ұлын айтады, мына тәтеңді жібермей. Енді отбасылық мәселеге оралсақ. Полицияға қатысты Алтынжан, яғни Гүлмира ханымның қызы бізге сұхбат берген болатын. Экранға зер салыңыздар. Телевизордан көрсеткеннен кейін үйге барлық туысқандар жиналды. Әпкелерім, туысқандар және бір следователь, олар дейтін кісі. Сол кісі жиналды. Сол уақытта олар әкемнің деласын алғанын айтты. Әкемнің деласы оларда екенін айтты. Және ештеңке болмайды, уайымдамаңыз. Әрі адвокат керек екенін айтты. Чтобы бәріміз енді атталыстамыз. Чтобы сіздің қамалып кетпеуіңіз үшін. Сіздің несиме үшін. И тәтелерім айтты, что типа не істеуіміз керек тағы. Бізден қандай не балаларды доверенностьін алып алыңыздар деді. Сағытбек па? Сағдат па? Сағдат. Ол опер. Папамның өзінің несі личный ма? Қалай айтсам болады? Типа папамның қалай айтсам болады?
Акша жагынан көмөктөшөт папам оган, машина берет, ошондой көмөктөшүп жүргөн адамы сол неден? Турксиб ауданынан. Турксиб ауданынан. А Турксиб ауданынын башчы орун басарына машина берген рас па? Иа, рас. Кашан берди, кайжан? 2020-да ма, 21 шамасында мен эми накты билмейм, ал жумуштарына араласпайм. Бирок машина беретиндер рас, бүткүл Турксиб инспекторлары бизден кеп машина алат. Бағдарлама эфирге жол тартқаннан кейін үйдегі жағдайды айтып берші. Үйде кім болды? Қандай әңгіме көтерілді? Я, үйде бірінші барлығымыз телевизордан көріп оттық. Көріп отқансын, біраз уақыттардан кейін, 1-2 сағаттардан кейін жаңағы әпкелерім келді. Папамның тәтелері. Сол кісілермен и жаңағы следователь олар келді. Олар дейтін жаңағы олар, олар, иә, есімі олар ғой, иә. Тұрсипский районда істейтін сол кісі, ол біздің квартирант, квартирада тұрады. Және тергеуші болып жұмыс істейді ме? Иә, тергеуші болып жұмыс істейді. Сіз де танисыз болып жүрді? Заңгерлер танисыздар ма? Жоқ, жоқ танымаймын. Тұрсипский районның несі. Содан кейін олар нақты айтыңызшы, олар әкеңізге не деді? Олар айтты, что адвокат керек, жақында сот болады, бірақ сізді қамамайды әлі деді. Сізді қамамайды, олардың несі жоқ әлі деді, андай құқықтары жоқ қамауға деді. Сізге адвокат, жақсы адвокат табу керек деді, сосын тәтелеріне айтты, жаңағы анау тісін салдырсын деді. Тісін салдырсын, чтобы барлығы жақсы болып көріну үшін. Папа шекпейтіндей, барлық қайтан жақсы болды деп көру үшін, солай олар дейтін жаңағы следователь бәрін отырысып қойып, сөйтіп айтты. Жалпы олар отбасыға бағыт-бағдар берді ғой. Иә. Сосын бізді жинап айтты, чтобы жаңағы мамаң шегет, мамаңды шегет деп айтыңдар, мамаңды подвалда ұстаған жоқпыз, ондай сөз мүлдем болмасын дегендей ғып. Оны кім айтып отыр? Олар ма, әкеңіз бе? Папа. Әкеңіз айтып отыр? Әкем. Жақсы, енді ең маңызды бөлікке көшейік. Бұл іс Нұрболат Қасымбекұлына табысталған болатын, және Нұрболат мырза бағдарламаға дейін жаңалықтармен бөліскен. Экранға зер салайықшы. Қазір бірінші допрос қылмыстық қозғалды. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 107-ші бабына сәйкес қылмыстық қозғалды. Мынау неге қатысты? Күдіктіге қатысты. Енді бірінші қазір Найманбекова Гүлмираға қатысты жәбірленуші деп танылды. Әрмен қарай енді тергеу амалдары жүреді. Бүгін сұрап жауап хаттамасы болды. Бәрі объективті болды. Барлық жан-жақта тексерілді. Соған сәйкес енді әрмен қарай тергеу әрекеттері жалғасады. Нұрболат мырза, нендей жаңалықтар бар өзге? Енді өткенде біз әріптесім Бағдат Амандасұлы келіп Түркістан аудандық прокурорына кірдік, бар жағдайды айттық, біз оған осы неге қозғалмай жайында біз отырып прокурорға барды айтып, біз сол прокурордың нұсқауымен барып қозғалып отырамыз. Эфирден кейін бірден қылмыстық іс көтерілген жоқ? Иә. Оған себеп? Әкімшілік құқық бұзушылық ретінде келтіріп, істі солайменен жапқысы келген. Яғни сотқа жібереді, сот ұрып-соғу фактісі бар, ол 73-ші бап. Әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексте. Айыппұлмен құтылып кететін еді. Айыппұлмен құтылады. Біз бардық, біз бардық, сөйлестік. Сосын участковыға айттық. Нұрболат екеуміз, сіз білесіз бе, бұл жерде қылмыстың белгілері бар. Егер сіз қазір бұл істі әкімшілік іс ретінде сотқа жіберетін болсаң, сіз қылмыстың ізін жасырып отыру бабмен сіздің үстіңізге шағымданамыз дедік. Сосын полиция өкілі енді қалай қылсам болады деп қипақтап, енді әлі зерттеп атырмыз ғой, нақты шешім қабылданған жоқ қой деді. Сосын біз сыртқа шықтық та келесі күні Түрксіб аудандық прокуратурасына бардық. Прокуратурада екеуміз отырып нақты прокурорға оқиғаны өте қатты қысқа нұсқа және талап қойдық. Бұл жерде әкімшілік құқық бұзушылық емес. Бұл жерде қылмыстың белгілері бар. Яғни жаңағы қазіргі кезде күдікті ретінде танылған әрекеті заңға қайшы. Ол құқыққа қайшы. Оның салдары бар. Және ол жазаланады. Деп бәрін айтып түсіндірді. Сол кезде прокурор мырза, бұл не деген сұмдық, мен бұны бірінші рет естіп тұрмын деді.
хабарласып, кылмыстык істі қозғатуға өзінің әрекетін жасады. Тигізді. Сөйтіп қылмыстық іс қозғалды. Жақсы. Сабақ дене сәтімен Алматы қаласының полиция департаментінің басшысы келесідей өтініш сізге жолданады. Гүлмира Ахмет қызының ісін өздеріңіз жете назарға алуларыңызды сұраймыз. Өйткені бұл отбасыға сіздің біздің көмек алудай қажет. Және Гүлмира ханым, сізге қояр соңғы сауалым. Заңгерлер жұмыс істеп жатыр. Мамандар келіп отыр. Психотерапевттің бақылауымен орталықта болдыңыз. Еңбектің барлығы еш кетпей ме деген сұрақ. Күйеуіңіз кешірім сұрап алдыңызға жығылып келсе кешесіз бе, әлде не істейсіз? Жоқ, кешірмеймін. Мен кешіріп болғанмын. Гүлмира ханым, ештеңеден қорықпаңыз. Артыңызда қоғам бар. Артыңызда мықты маман бар, заңгерлер бар, біз бармыз. Бастысы Ерболат Өтеевке қатысты қылмыстық іс көреміздің жіті назарында болады. Қанша бай бағлан болса да заң бәріне ортақ екенін ұмытпайық. Сіздермен болған көреміз, мен Руслан Өтепбай, өте абай болыңыздар.